Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдастар, кластастар, әріптестер, көршілер. Сіздерді ұлдарымыз Бейбарыс пен Бекарыстың сүндет тойының қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың 17 маусым күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз Жаңатас қаласы, Аянқол мейрамханасы. Той иелері Кәдіржан Жұлдыз.